Армысыз көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қаламызға Астана және Қазақстан митрополиті Александр келді. Арнайы мейманды облыс әкімдігінде аймақ басшысы Ермағанбет Бөлекбаев қабылдады. 17 жыл бойы дәстүрлі түрде өткізілетін жас мемлекетті қызметші мектебі өз есігін ашты. Мектептің маңыздылығы неде, қатысушылардың алдағы жоспарлары қандай? Қарағандылық Шахтер футбол клубы өз тарихында алғаш рет Қазақстан премьер-лигасының тізімінен түсіп қалды. Жерлес футбол клубының ендігі жоспары қандай? Шахарымызға Астана және Қазақстан митрополиті Александр келді. 21 мен 24 қазан аралығында православия қасиетті жәдігері Троица Севастьян шіркеуінде болады. Жиында Ермағанбет Бөлекбаев архипастырға өлкенің өмірі туралы айтып, облыстың әлеуметтік экономикалық даму туралы хабардар етті. Кездесуде қатысушылар республика өміріндегі маңызды оқиғаларды сөз етті. Атап айтқанда, әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезі хатшылығының 22-ші отырысы туралы пікір алмасты. Айта кетсе, Қазақстанның православия шіркеуінің басшысын Қарағандыға келуге тағы бір маңызды оқиға Севастьян Карагандинскийдің құрметіне арналған естелік салтанатқа қатысу болып табылады. Цель моего визита в шахтерскую столицу – это привоз сюда святыни. Менің кеншілер астанасын сапарымның мақсаты қасиет жәдігерді осында келу. 10 күннен астам уақыт бойы алғаш рет патриархат жәдігерді Мәскеудің сарайынан алып, ұлы даланың тұрғындарын жұбатуға рұқсат берді. Мен Елордада болдым, 70 мыңға жуық адам тағзым етті. Содан кейін Алматы, Қостанай, Орал, Павлодарда осындай қысқа мерзімде адамдар қасиет жәдігерге күні-түні тағзым етті. Халықаралық және ұлтаралық қақтығыстардың өршуі мен таралуын болдырмау мақсатында өсіп келе жатқан геосаяси шиеленіс жағдайында диалогты нығайту және бүкіл әлемде бірлік пен келісімді сақтау үшін съездің және оның институты хатшылықтың жұмысын жандандыру қажет екендігі ерекше атап өтілді. Аружан Ерланқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыста ауыл шаруашылығы дақылдарын жинау науқаны аяқталды. Қазір тұқымдардың сапасы тексеріліп жатыр. Фермерлер күзгі топырақты өңдеу үшін тыңайтқыштар сатып алу туралы келісім шарттар жасасуды жалғастыруда. Сонымен биыл өңір диқандарының еңбегі маңдай терлері ақталды ма? Егістік жинау науқаны облыста ойдағыдай жүргізілді. Соңғы 10 жылда болмаған көрсеткішке ие болды. Қамбаларын алтын дәнге толтырған шаруалардың жеткен жетістіктері көңіл қуантады. Жаз бойы еткен еңбек пен төккен тер зая кетпеді. Өңір бойынша 1 миллион 350 мың тонна өнім жиналды. Области уборочные работы полностью завершены. Орташа өнімділігі гектарына 15 центнер болатын 909 бүтін 13 мың гектар астық алқабынан 1 миллион 350 мың тонна астық бастырылды. Өнімділіктің ең жоғары көрсеткіштеріне Абай, Бұқар жау, Нұра және Асакаров аудандарының ауыл шаруашылығы өндірушілері қол жеткізді. 11 бүтін 13 мың гектар алқаптан 298 бүтін 7 мың тонна картоп жиналды. Өнімділіктің жоғары нәтижелеріне Нұра, Шет және Асакаров аудандарының фермерлері қол жеткізді. Сондай өңірде 36 мың тонна көкөніс пен 23 мың тонна майлы дақылдар жиналды. Бүгінде тұқымдарды толтыру жұмыстары аяқталып, тексеру басталды. Әкімдіктерге тұқым тапсыру үдерісін жандандыру қажеттігі ескерілді. Облыс фермерлеріне 52 мың тонна тыңайтқыш жөнелтілді. Бұл бағыттағы жұмыстар бойынша шарт жасау жалғасып жатыр. Жоғары көрсеткіштер бұл бірлескен жұмыстармен диқандарымыздың маңдай тер еңбегі. Ауыл шаруашылығы техникаларын дер кезінде дайындауды, жанар жағармай материалдармен қамтамасыз ету және мемлекеттік қолдауды уақытылы ұйымдастыру шаралары өз ықпалында тигізді. Сонымен қатар алдымызда атқарылатын жұмыстар бар. Атап айтсақ, сүдігерді жырту, құйылған тұқым сапасын тексеру, көктемгі егіске техниканы дайындау қажет болады. Осы жұмыстар қарай жұмыс жалғастыруымыз керек. Биыл минералды тыңайтқыштарды субсидиялауға бөлінген барлық қаражат та толығымен игерілген. Аймақта астық пен картопты сақтауға арналған қоймалар жеткілікті, дейді мамандар. Осы жылдың 9 айының қорытындысы бойынша ауыл шаруашылығын жалпы өнім нақты көлем индексі 116.7% құрайды.
Шахармызда республика күні қарсанында ауыл шаруашылығы жәрменкесі өтеді. Облысымыздың диқандары 500 тоннадан астам өнім ұсынбақшы. Тұрғындар нарықтық бағадан төмен тауарды Global City көтерме сауда орталығының аумағында сатып ала алады. Ол осы бейсенбі, яғни 24-ші қазанда ұйымдастырылады. Қала тұрғындары ет пен көкөністерді қол жетімді бағамен сатып ала алады, яғни 10-15% төмен болады деп күтілуде. Күзгі науқанға өңірдің фермерлері мен тауар өндірушілері қатысады. Олар 52 тонна ет, 340 тонна картоп, 110 тонна көкөніс, 16 тонна сүт, 175 мың тауық жұмыртқасы, сондай-ақ 7 тонна балық өнімдерін әкеледі. Жәрменке сағат таңертеңгі 9-да ашылады. Global City-ге нөмірі 5, 19, 31, 40, 56, 63, 70, 140. Автобустармен және 0229 маршруттармен жетуге болады. Көлік иелеріне ыңғайлы болу үшін орталық аумағында тегін үлкен автотұрақта қарастырылған. Достық үйінде Ұлы даланың ұлтаралық тілі облыстық форум өтті. Онда өзге этнос өкілдері елімізде мемлекеттік тілді қалыптастырудың мезгілі жеткен атап өтті. Шараны Қарағанды облыстық ішкі саясат басқармасының қоғамдық келісім мекемесі ұйымдастырды. Ұлы даланың ұлтаралық тілі облыстық форумы алдағы мемлекеттік мереке республика күніне орай өткізілді. Жиынға өзге этнос өкілдері қатысып, қазақ тілінің маңызын баяндап, Қазақстанда қолданысқа енгізу керектігін тілге тиек етті. Олардың айтуынша, қазақ тілін үйрену аса қиын емес. Өздері әртүрлі қызметте жүргендіктен мемлекеттік тілді үйреніп, табыстарға да жетіп келеді. Өзге ұлт қазақ тілінде сөйледі деген ол таңғалатын нәрсе емес. Біздің ойымызша ол негізі сондай енді дұрыс болуатқан жағдай. Қазіргі таңда ол қазақ тілін, ұлтаралық тілін, этностардың араласатын тілі ғып сондай деңгейге көтеру. Ол үшін әрине ықылас білдіру керек, қазақ тілін жақсы үйрену керек. Енді қазақ тілі осы республика күнінің визитный карточкасы деп айтуға болады. Жиынды ашқан облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы Нұрлан Бекенов қазақ тілінің біртінде өркендеп келе жатқанын атап өтті. Қазіргі таңда өзге этнос өкілдері мемлекеттік тілді жетік меңгеріп алған. Тіпті кейбір өз тілін білмейтін шенділерден де артық сөйлейді. Бұл үдерісті енді жаппай халықтың қолданатын деңгейіне жеткізу қажет. Бүгінгі күні басқа ұлттарға, өзге ұлттар бауырларымызға айтсақ, қазір жаңа буындар өсіп жатыр қазақ тіліне. 10 жыл бұрын басқаша қараса қазіргі жастар, мысалы, қазақ тіліне деген өз құрметін көрсетіп атыр, қазақ тілін үйреніп атыр, сонымен бірге мына өзіміздің қоғамымызды өзгеріп атыр деп айтуға болады деп ойлаймын. Жиында Назарбаев университетінің қазақ тілі мен түркітану кафедрасының меңгерушісі және профессоры Юлай Шамилоғлы баяндама жасады. Ғалымның айтуынша, бүкіл әлем халықтарында өздерінің мемлекеттік ұлттық тілі еркін қолданыста. Алайда Ресей колониясынан шыққан қазақтар өз тілінде сөйлеуге ұялады, немесе өз тілін менсінбей қаншама жыл үстемдік жүргізген орыс тілінде сөйлегенді мәртебе көреді. Бұл жағдай әсіресе шенеуніктер арасында жиі кездеседі. Меніңше бүкіл Қазақстанда мемлекет тілінде мектеп жүргізілсе, ол дұрыс болады. Анаки адам басқа тілден оқиды, бірі қазақ тілінен оқиды, меніңше ол дұрыс емес. Анда заманауи мемлекеттер солай болмайды. Анда соны қарастыру керек. Меніңше жұмыс тілі қазақ тілі болуы тиіс. Мен солай болғанын есептен жоқпын. Ғалымның пікірінше, терминдерді қалыптастыру үшін жалпы түрік жұрты бірлесе қарастыруға да болады. Бұл мәселеде алаш арыстары біраз игістер атқарып кеткен. Сонымен қатар оңтүстік Африка елінің президенті болған Нельсон Мандела қаншама жыл құлдықта болған адамға құл емес екендігін түсіндіру ең қиын мәселе деген екен. Біздің шенділерге де орыс тілінен ажырау қиын болып тұр. Келешекте өңірде тілді дамыту үшін форуммен ғана шектелмей, іс жүзінде іргелі істерді атқару керек дейді тіл жанашырлары. Жаңабек Нар, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Жас және креативті мамандарды мемлекеттік қызметке тарту мақсатында жастар саясаты мәселелер жөніндегі басқармасының бастамасымен Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаментмен бірлесіп жас мемлекеттік қызметші мектебі өз есігін қайта ашты. 30-ға жуық қатысушы ақтық сынға дейін жетіп, аталмыш мектептің тағылымдамадан өтушілері атағына ие болды.
Жобаның басты мақсаты болашақта өз тағдырын мемлекеттік қызметпен байланыстырғысы келетін, талантты және белсенді буынға келешекте қолдан алатын практикалық дағдыларды беру болып отыр. Бұл жобаның жүйеге асып жатқанына уже 10 жылдан астам уақыт болды. Жобаның негізгі мақсаты ол жастарды, талантты, креативті, жаңаша ойлайтын жастарды мемлекет қызметке тарту, оларды баулу болып табылады. Және бүгін осы кезеңде осы жобаға іліккен 27 тыңдаушымен бірге бүгін танысу болады. Оның қорытындысы бойынша олар осы мемлекеттік басқару академиясының осы филиалында оқудан өтетін болады. Мемлекет қызмет туралы қандай да бір жалпы түсініктеме алады. Жас мемлекеттік қызметші жобасы 2007 жылдан бері іске асырылып келеді. Мектепте оқыту Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының шаһарымыздағы филиал базасында өтеді. Онда интерактивті тренинг, фасилитациялық сессиялар және брейншторминг форматы қарастырылған. Кейіннен түлектер президенттік кадр құрамының таланттар пулына қабылданады. Мемлекет қызметшілер халықпен тығыз байланыста болу ашықтығы жөнінде сондықтан жастардың арасында дұрыс насихат жүргізіп, осы жоғары оқу орындарынан арнайы біз осы не жүргізіп, талантты шығармашыл осы мемлекеттік қызметке деген стимдеген жастарды тартып, бүгінгі дейін осы академияда әртүрлі тренинг, семинар, курстар өткізіліп өтті. Енді бүгін соны қорытындылап, өткен біздің жас мемлекеттік қызметтің түлектерін арнайы біз куәліктерін тапсыру өтетін салтанатты іс-шарасы болады. Мәжет Мәулен Абзалұлы, студент Карагандинского университета Қазпартнер Союза. Болатова Жанар Жантасқызы, академик Евне Ақтанұлы, Бөкетов атындағы Қарағанды университетінің студенті. Биылғы жылы конкурстық іріктеуге облысымыздың жоғары оқу орындарының 4-ші курс студенттері және магистранттар қатысты. Олардың арасынан 100-ден жүйріктер іріктеліп, үлкен өмірге аяқ баспақ. Қазақ ағылшын тілі мамандығында оқитын Азиза үшін бұл жобаның маңызы зор. Ол өзінің мансап жолын мемлекетке адал қызмет етумен байланыстырғысы келетінін алға тартты. Бұл шара жайлы мен Instagram ақпарат, Instagram әлеметтік желісінен білген болатынмын. Осындай түрлі жастарға арналған бағдарлама барын. Және де бұл жалпы бағдарламаның негізгі мақсаты ол жастар арасындағы мемлекеттік мамандықтарға сұранысты көтеру. Және де ең бастысы жастарға бір қолдау ретінде білемін. Бұл бүгінгі шара бізде ашылу салтанаты болғандықтан әзірше бізді тек қана таныстырады. Және де ашылу салтанатына бізде осы бағдарламаға заявка берген қатысушылардың арасынан іріктеу жүргізіліп, алынған жеңімпаздар шақырған болатын. Осындай шараға қатысып жатқаныма қуаныштымын. 2024 жылғы жас мемлекеттік қызметші мектебінің салтанатты ашылуында жобаға қатысушыларға мектептің арнайы галстугы тағылып, имидждік өнімдері табыс етілді. Олар енді кәсіби шеберліктерін, біліктіліктерін, шығармашылық қабілеттерін шыңдай отырып, мемлекеттік қызметші атануға бір табан жақындайды. Айым Ғалымқызы, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер мәдениет сарайында Қыран елім Қазақстан атты республика күніне арналған облыстық оқушылар арасындағы патриоттық әндер байқау өтті. Шығармашылық жарысқа аудан мен қалалардан жиналған 70-ке тарта жас әнші қатысты. Патриоттық әндер оқушыларды отансүйгіштікке, ел мен жерді құрметтеуге тәрбиелейді. Кезекті облыстық фестивальге өңірдің түкпір-түкпірінен жан тәнімен тұла бойына қазақилықты сіңірген жас жеткіншектер қатысты. Онда рухани байлықтың жарқын парағы болып табылатын, ұлттық өнерден сыр шертетін сүйіспеншілікке толы әндер шырқалды. Жалпы енді қазіргі заманда байқап тұрсаңыздар, ессіз әндер көбейіп кетті. Халықта сол айтады, ессіз ән көбейді деп, біз естенге тәрбиелеуге, біз жас ұрпақты, жас келеші, шәкірттерді, бүлдіршіндерімізді осы отан сүйгіштікке, елін сүйгіштікке, өнерге деген мақсатта баулуды осындай іс-шараларды өткізіп жатырмыз. Бұл дәстүрлі түрде Кеншілер мәдениет сарайында өтіп тұрады. Былтыр жылы өткіздік, былтыр жылда міне 100-ге тарта бала қатысты. Кеншілер сарайында дәстүрлі түрде өткізілетін ән додасында тек сайыс емес, республикалық академиялардан арнайы келген ұстаздардан тегін шеберлік сабақтары жүргізілді. Қыран елім Қазақстан байқауы жас санатына байланысты екі кезеңде өтті. Бірі 12 жас аралығына дейінгі әнші жеткіншектер болса, екіншісі 17 жасқа дейінгі жасөспірімдерден құралған.
Мен бүгін Саржалауы әнін айтатын боламын. Туған жерім туралы өте әдемән. Осы әнді маған менің мектебімдегі Меруерт музыка мұғалымы үйретті. Өте көп жарыстарға қатыстым, және де шетелге де шығып келім. Айша кішкентай кезінен әнге жақын. Тіпті өз өнерінің арқасында тек еліміздегі ғана емес, Әзербайжанда өткен байқауда топ жарған. Бүгінде өзінің жас санаты бойынша жүлделі бірінші орынға ие болды. Ал бұл байқауда қазылар алқасының шешімімен шет ауданы Жарық кентінен келген Гүлдерайым вокалдық тобы бас жүлдені жеңіп алды. Айым ғалым қызы Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Республикалық сарбаз аналар ұйымы комитетінің жетекшісі шағарымыздағы әскери бөлімдерді тексеруге келді. Қонақтарды 85-те 510 және 44-те 803 әскери бөлімдері күтіп алды. Сонымен қатар комитет төрағасы жақында балалары отан алдындағы борышын өтеуге кеткен қарағандылық аналармен де тілдесті. Республикалық сарбаз аналары комитетінің жетекшісі Лилия Хайрулина алдымен дөңгелек үстел өткізді. Жиынға сарбаздар, билік өкілдері, сондай-ақ жастар ресурстық орталығы, іскер әйелдер қауымдастығы, қаланың білім басқармасы жанындағы психологиялық қолдау орталығының мамандары қатысты. Онда жастарды әскери тәртіп пен елге патриоттық сезімін тәрбиелеу және ұйымдар арасында қарым-қатынасты нығайту керектігі талқыланды. Сегодня я посетила Карагандинский гарнизон. Бүгін мен Қарағанды гарнизонына келдім. Әртүрлі іс-шараларға қатыстық. Сарбаздар демалыс күндерінде волейбол ойнап, кітапханаға барып демалады екен. Мәселен, біз кітапханаға барғанда сарбаздардың біздің батырларымыз жайлы әңгімелерді тыңдап отырды. Жақын арада үйлеріне қайтатын әскери қызметкерлермен де кездестім. Олардың барлығының көңіл-күйлері жақсы. Жиыннан соң комитет жетекшісі сарбаздармен сөйлесті. 85-510 әскери бөлімінде қонақты әскери қызметкерлердің сергуіне арналған коворкинг орталығында қарсалса, 44-803 әскери бөлімінде сарбаздардың волейболдан қалалық жарысына қатысты. Я все-таки придерживаюсь того мнения, что отслужить должен каждый мужчина. Мен өз басым әрбір ер азамат отан алдындағы борышын өтеу керек деген ойдамын. Әскер деген өмір мектебі. Онда рухани азық алуға мүмкіндіктер бар. Әйел адамның парызы бала туу болса, ер адам борышын өтеу керек деп санаймын. Сондықтан аналарға сабыр сақтап, ұлдарының борыш өтеуіне дұрыс көз қараспен қарауға шақырамын. Сарбаз аналары комитеті Қазақстанның әр қаласында бар. Егер борышын өтеп жүрген сарбаздарға көмек керек болатын болса, комитет мүшелері әрдайым психологиялық және заңды тұрғыда көмектесе алады. Алайда елімізде соңғы уақытта әскерилердің өлімі өршіп тұр. Әскери бөлімдегі барлық мән-жай жалғыз комитет бақылай алады ма деп уайымдайды аналар. Ақгүл Сұлтанқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтер футбол клубы өз тарихында алғаш рет Қазақстан премьер-лигасының тізімінен түсіп қалды. Ойында женіс командасы қарағандықтарды оза шауып, ұпай санымен алға шықты. Ал жерлестеріміз бұдан былай жоғарғы дивизиондағы орнын сақтай алмай шығып кетті. Шахтер футбол клубы лига құрылғалы бері тізім қатарынан түсіп көрмеген жалғыз ұйым болды. Клуб екі рет Қазақстан чемпион атанып, отандық командалардың ішінде бірінші болып, европалық жарыстың топтық кезеңіне шыққан еді. 23-ші тур аясында жерлестеріміз Қайсармен матч өткізді. Кездесу 5-1 есебімен қызылордалықтардың жеңісімен аяқталды. Осыған дейін қарағандылықтар әрқашан басқа командалардан өздерінің жауынгерлік рухтарымен ерекшеленетін. Алайда осы маусым жанкүйерлер үшін де күтпеген жағдай болды. Қалған екі кездесуге қарамастан Шахтер турнир кестесінде соңғы 13-ші орынға жайғасты. Әр өз тарихында бірінші рет жоғарғы дивизионнан кетті. Оның орнын бірінші лиганың мерзімінен бұрын жеңіп атанған Көкшетау Оқжетпес командасы еленіп қалды. Келесі матчты Шахтер шахарымызда 27 қазанда Петропавлдан келген Қызылжар командасымен өткізеді деп жоспарланып отыр. Айым ғалым қызы Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге айтарымыз осы. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Бірінші Қарағанды телеарнасы қосулы болсын.